Көші-қон басқармасына салғырт қараған үшін солтүстіктегі Айыртау және Есіл аудандарының әкімдері қызметінен босатылды. Мұнда сол фундамент жоқ мұнда. Мұнда газоблок әшін. Ит қолмен үгітсеңіз, бәрі үгітіліп отыр осылай. Президенттің тапсырмасына сәйкес түстіктен теріскейге еңбек бағдарламасы бойынша қоныс аударған азаматтарға берілген баспаналардың сапасы тексерілді. Нәтижесінде құрылыс талапқа сай жүргізілмеген анықталды. Мәселен, Айыртау ауданына 100-ден астам отбасы көшіп келген. Дені Саумалкөл ауылына қоныстанған, алайда мұнда баспана ғана емес, 2 жылдан бері ауыз су, жол, қоғамдық көлік мәселелері шешілмеген. Бұл туралы алдыңғы жаңалықтарымызда айтқан болатынбыз. Бағдарламаның лайықты жүзеге аспағаны үшін облыс әкімінің орынбасары жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларды үйлестіру жөніндегі басқарма басшысы мен 5 ауданның әкімдері тәртіптік жауапкершілікке тартылды.